Ассалаумағалейкум достар. Сізбен Нұрболат Жақсылық. Сіздермен бүгін Майнкрафттан жаңа ойнайтын боламын. Ал біз видеомызға кеттік. Достар, қазір түннің уақыты, міне дала қараңғы. Енді мен ұйықтайын. О, достар. Міне ұйқымнан тұрдым. Достар, бүгін мен бірдеңе тамақ пісіріп алып жеймін. Біз далаға барайық енді. Достар, ана жақта не тұр қазір? Так. Достар, енді қазір мынада бізде қандай не екен? Ішіп көрейік. Достар, бүгін мен су ішетін боламын енді. Өзіме мына мен үйімнің ішінде сундукта бір не бар еді. Мынандай не тұр, достар, ол. Осымен, достар, өзіме не істей аламын. Достар, және де мен өзім скинімді ауыстырдым. Міне, достар, тамақ шамалы күте тұрайық. Міне отырайық. Осыр қайнады қазір. Машина алып алайық. Ох, блин, достар, менің қолым жетпейді. Ох, е-мое, достар, басқа жағындаппын. Е-мое, достар. Жарайды, достар, мына жерден өзіме земля алайын. Міне земля алдым. Е-мое, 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 достар. Достар, шамалы күте тұрайық. Е-мой, достар. Достар, міне мен өзіме су жаңа ғана алып алдым. Міне мынаның ішінен. Енді қазір ішейін. О, достар, ішіп алдым. Достар, қайтадан су алып келіп қайнатып қояйын мен. Сосын бір ішіп аламын да. Мен енді кеттім, ана неге салып жіберейін. Так, мына ішіне достар бүкіл суды қайнатып ішіп қойдым. Тамақ, достар, негізі. Мына күндемесін деп мынандай не істеп қойдым өзіме. Енді, достар, мен күтейік. Достар, мына нем қайнады менің. Мен барып ішіп алайын. Енді ішейін мен, достар. Достар, айтпақшы, мен мына өзімнің огородымды істеу керекпін. Достар, менде мадига жоқ әлі. Келесі серияда мен деген өзіме мадига сатып аламын. Қазып ала берейік. Достар, мен так, енді егейік. Өстіп, өстіп, өстіп. Достар, келесі серияда матика сатып алған дұрыс болатын секілді. Так. Міне, достар, біреуін істеп болдым енді, бір нені. Енді екіншісі қаяқта екен? Достар, достар, мына жақта да қайтадан не бар еді? Міне, достар, үшеуі бар, достар, мына жақта. Міне, достар, қараңыздар, міне мына әр жақта біреу бар. Міне пшеницалар. Е, достар, мына бір житель егіп тастаған екен. Достар, мысық. Так, енді мынаны бүйтіп, бүйтіп өзіме істеп алайын, алып алайын. Е, достар, қараңыздар. Достар, мынада бізге скелет керек, өйткені скелеттен біз деген мынандай нелер өсіретін не бар ғой, сондай не істей аламыз. Бұның атын білмеймін әлі. Скелеттің сүйегінен сондай не крафт етіп аламыз. Верстактан пшеницалар егейік, достар. Ал келесіне так, мындай не егетін секілдіміз. Ема, міне, достар. Так. болса бітіп кетті. Пауза қояйын. Достар, мен міне үйіме, өзімнің үйіме келдім. Және де менің үйімде мына біреу тұр екен. Бір адам келіп кеткен үйіме. Неге екенін білмеймін. Достар, бізде жақын маңда осы магазин бар. Оны көрсетіп кетейін. Солда матиканы сатып алайық ендеше. Так, бірінші неше теңге екенін қарап алайық, достар. Міне тұр, достар, біздің магазин. Міне, достар, бізге міне керек зат өзі, міне бізге мына зат керек. Достар, бірақ адам қайда екен? Адам жоқ, достар. Иә, жоқ. Так, достар, мына жерде бірнеше зат бар. Так, бесплатно жейді. Ендеше онда, достар, бесплатно болса, мен өзіме матик алып алайын. Және де мына алып алайын. Короче, достар, бәрін алып алайын. Енді осыдан жаңа-жаңа заттар келе береді деп ойлаймын. Үйіме кеттім. О, достар, мен мынау алмазный матик алдым. Ендігі көрейік. Тұратыңыздар. Міне. Е, достар, күшті екен. Так, енді, достар, үйіме барайын. Достар, жизнь бітіп қалған екен. Шамалы жизнь. Өзім сундугыма салайын енді. Так, міне бүйтіп, былай, былай. Достар, сіздерге осы видео ұнаса лайк басып, подписаться және кнопканы басып, колокольчик басып кетіңіздер. Сіздермен мен болған Нұрбота Жақсылық. Алынша бәріңізге пока-пока, достар. Екінші сериясы шықса десеңіздер, сіздер 100 лайк жинап кетіңіздер. Ендеше мен видеом аяқталды.